Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Жарияша Нұрбек Жәлел. Бүгін Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының Украинаға қатысты 11-ші төтенше арнайы сессиясының алғашқы күні аяқталды. Нью-Йорк штаб-пәтерінде ұйымның бас хатшысы Антонио Гутерриш Украинадағы шиеленістің тез арада тоқтатылуын талап етіп, мәселені дипломатиялық жолмен шешуге шақырды. Сонымен қатар, атыстан зардап шеккен азаматтарға көмек үшін Біріккен Ұлттар Ұйымы тарапынан қосымша 20 миллион доллар бөлінгенін еске салды. Ал Украинаның Біріккен Ұлттар Ұйымындағы тұрақты өкілі Сергей Кислица майдан алаңында қаза тапқан ресейлік сарбаздың анасына жолдаған хатын оқып беріп, ұйымның нақты әрекетке көшетін уақыты жеткенін айтты. Сонымен қатар сессияның алғашқы күнінде ресейлік 12 дипломаттың 7 наурызға дейін АКШ территориясынан шығуы керек екендігі белгілі болды. Magnitude of the tragedy. Қазірдің өзінде жүздеген сарбаз бен бейкүнә сәбилер қаза болуда. Бұл сан күн санап өсіп жатыр. Егер Украина бұл сынақтан аман өтпесе, халықаралық бейбітшілікте болмайды деген сөз. Және Біріккен Ұлттар Ұйымы да аман қалмайды. Егер Украина құласа, демократия құлайды. Біз Украинаны сақтап қала аламыз. Сол арқылы Біріккен Ұлттар Ұйымын, демократия мен құндылықтарымызды қорғап қала аламыз. Украина в наши планы не входит. Украинаны оккупациялау біздің жоспарымызда жоқ. Бұл арнайы операцияның мақсаты 8 жыл бойы зардап шегіп келе жатқан халыққа көмектесу. Ол үшін демилитаризация мен денацификация жасау керек. Сөйтіп, АКШ Біріккен Ұлттар Ұйымы жанындағы Ресей өкілдігінің 12 қызметкерін елден шығаратынын мәлімдеді. Ресейдің тұрақты өкілі Василий Небензияның хабарлауынша, дипломаттарға тыңшылық жасады деген айып тағылып отыр. Олардың барлығы персона нон грата деп жарияланған. Ресми Вашингтон аталған қызметкерлер өз міндетіне кірмейтін және дипломатиялық миссияға жатпайтын іспен айналысқан деген түсініктеме берді. Небензия АКШ-тың бұл қадамы міндеттемелерді өрескел бұзу деп атады. Ресей өкілдігінің 12 қызметкері 7 наурызға дейін АКШ-тан кетуге тиіс. Олар Біріккен Ұлттар Ұйымының дипломаттары. Әзірге аты жөндерін білмеймін. Олар Ресей өкілдігіне бас соғып, талаптарын бізге жазбаша қалдырды. Біз бас хатшының алдында міндеттемелерін өрескел бұзып жатқан тұрақтау елін төрелік сотына беру мәселесін көтердік. Швейцария Еуроодақтың Ресейге қарсы салған санкцияларының барлығын енгізеді. Бұл туралы ел президенті Иньяцио Кассис мәлімдеді. Шектеу Владимир Путинмен бірге тағы бірқатар саяси тұлғаларға да қолданылады. Швейцария банктеріндегі ресейліктердің активтері де бұғатталады. Ал деректерге қарағанда 2020 жылы Ресей азаматтары Швейцария банктерінде 11 миллиард доллардан астам қаржы сақтаған. Ресейдің Украинаға шабуылы халықаралық құқықпен бірге саяси және моральдық тұрғыдан да қайшы. Сондықтан федералдық кеңес Еуропалық одақтың осы мемлекетке салған барлық санкцияларын енгізу туралы шешім қабылдады. Жапония үкіметі Ресейге салынған санкцияларды кеңейтіп, Владимир Путин мен қауіпсіздік кеңесі төрағасының орынбасары Дмитрий Медведев, сыртқы істер министрі Сергей Лавров және тағы бірнеше саяси тұлғаға шектеу қойды. Шешімге сай олардың күншығыс еліндегі активтері бұғатталады. Жапония Украинадағы жағдайға байланысты Ресейге қарсы бұған дейін бірнеше санкция салған болатын. Ал Солтүстік Корея Украинаға қатысты жағдайда Ресейге жақтасып, АКШ пен Батысты үстем саясат жүргізіп отыр деп айыптады. Ресми мәтін жергілікті ресми ақпарат агенттігінде жарияланған. Солтүстік Кореяның сыртқы істер министрлігі ресми Вашингтон мен одақтастары Ресейдің ақылға қонымды заңды талаптарын елемей отыр деп кінәлады. Беларусь, Ресей мен Украина келісөзінің бірінші кезең аяқталып, тараптар кездесудің екінші раундын өткізуге келісті. 5 сағатқа созылған алғашқы отырыста талқыланған басты мәселе атысты тоқтату болды. Тараптар бір-бірінің ұстанымдарымен танысып, қарастыруға татырлық ортақ мәселелерді анықтады. Кремльдің негізгі талаптары Қырымды Ресей аумағының бір бөлігі деп танып, Украинаның әскері мен қару-жарағының көлемін шектеу. Бұдан бөлек елдің әскери өнеркәсіп кешенін таратып, Украинада ұлтшыл ұйымдарға тыйым салуды және демилитаризациялауды сұраған. Сонымен қатар, аумақта шетел әскерін орналастыруға тыйым салып, елдің еш одаққа кірмей бейтарап болуын қалайды.
нашли некоторые точки. Келсөз барысында тараптардың ортақ ұстанымдарын көрсететін тұстарды анықтадық. Ең бастысы келсөзді жалғастыруға келістік. Келесі кездесу Тақауда Польша мен Беларусь шекарасының маңында өтеді. Ал Украина, Ресей, Қырым мен Донбастан әскерін толықтай шығарып, бұл аймақтардың Украинаға қайтарылуын талап етіп отыр. Сонымен қатар Донецк және Луганск халықтық республикаларын танудың күшін жоюды сұраған. Украина тарапы қазір басқосуда қарастырылған мәселелерді талқылауға кірісіп те кеткен. Тараптар келісөзде талқыланған мәселелердің жүзеге асырылу жолдарын қарастыру үшін елдеріне оралды. Көп ұзамай келісөздердің екінші раунды өтеді. Оның барысында осы тақырыптарды нақты жүзеге асыруды талқылама қойдамыз. Украинадағы қазақстандықтардың алды елге жетті. Отандастарымыз мінген ұшақ кеше Польшаның Катовице қаласынан аттанып, 6 сағаттан аса уақытта, яғни түнгі 12:30-да Алматыға келіп қонды. Сөйтіп, жанын шүберекке түйіп, өз өмірінен бөлек бала шағасын алаңдаған талай жанның туған топыраққа аяғы тиді. Репатриациялық рейс бүгінде жалғасады. Әріптесім Қарлығаш Қайыпбекованы тыңдайық. Бұл Украинадағы қазақстандықтарды елге жеткізген алғашқы репатриациялық рейс. Онымен Алматыға 175 адам ұшып келді. Оның 21-і бала, арасында 6 нәресте бар. Әуежайдан жолаушыларды туған туыстары күтіп алды. Көтеріңкі көңіл күй сыйлау үшін қолдарына шар мен гүл ұстап келгендер де бар. Ал туған отанына аман-есен жеткендердің қуанышында шек жоқ. Олар Украинаның әр түкпірінен Польшаға бірнеше күн жүріп әзер жеткен. Себебі шекараға дейін кептеліс ондаған шақырымға созылған. Сондықтан автобуста тәуліктеп отыруға тура келген. Алғысымыз шексіз. Шынымды айтсам, елге аман-есен жеткеніме сене алмай тұрмын. Осы қиындықта жан-жағымызда жақсы адамдардың көп екеніне көз жеткіздім. Львовта, Польшада көптеген адамдардың көмегі тиді. Шекараға дейін 3 күн жүріп келдік. Кептеліс. Содан ол жерде 1 күн күттік. МИД Казахстана, они, во-первых, организовали. Сыртқы істер министрлігі телеграммада топ ашып, ақпараттың барлығын сонда тастап отырды. Кімдерге хабарласу керегіне дейін айтылды. Сол арқылы хабардар болып отырдық. Шекарадан өткеннен кейін бірден тамақтандырып, қонақ үйлерге жайғастырды. Орналасқан жерімізде өте жақсы болды. Сондай қиын кездің өзінде барлығы ұйымдасқан түрде болғанына өз басым таң қалдым. Қазір бәрі көрген түстей болып тұр. Шіркін, бейбіт заманға не жетсін? Өзім Украинаға жұмыс бабымен барған едім. Украинадан келген азаматтардың көбі алматылықтар, қалада тұрмайтындар туған туыстарына тоқтаймыз деген, ал басқа облыстың 21 адамына әкімдік көмек көрсетпек. Оларды қонақ үйге орналастырып, ас сумен қамтамасыз ететін болады. Қажет болған жағдайда медициналық және психологиялық көмек көрсетуге де дайын. Air Astana әуе компаниясының президенті Питер Фостер де Украинаға жұмыс бабымен барып, Қазақстанға қайта алмай қалған. Ол да Алматыға алғашқы репатриациялық рейспен ұшып келді. Шекарадағы жағдай өте күрделі. Онда мыңдаған адам Польшаға қарай өтпек болып тұр. Шынымды айтсам, санын айта алмаймын. Біз 100 шақырымды 7 сағат бойы, ал соңғы 19 шақырымды 12 сағат жүрдік. Одан кейін шекарада тағы 12 сағат кезекте тұрдық. Бірінші кезекте қауіпсіздік талаптарын ескердік. Елшілік тарапынан көмек болмаса, бұдан да қиын болар еді. Репатриациялық рейстерді ол жақтан бері келемін деген адамдардың барлығын әкелгенше жалғастыратынымызды айта кеткім келеді. Ол жақта біздің екі қызметкеріміз жұмыс істеп жатыр. Айта кетейік, Украина елшілігінде 2000-ға жуық Қазақстан азаматы тіркелген. Сыртқы істер министрлігінің мәліметінше, Украина мен Польша елшілігіне 650-ге тарта отандасымыздан эвакуациялауды сұраған өтініш түскен. Екінші дәл осында рейс ертең түнгі 12:30 шамасында Атырауға қонады деп жоспарланып отыр. Қырлығаш Қайыпбекова, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматыдан. Ресей банктерін Swift халықаралық жүйесінен айыру экономикалық атом бомбасына тең деп атады қазақстандық экономист Берлин Иришев. Ол осыдан 30 жыл бұрын отандық банкті дәл осы жүйеге қосу бойынша жүргізілген іске жетекшілік еткен. Сарапшының айтуынша, бұл шара Ресей экономикасын құрдымға жіберу мүмкін. Олай болса, тұтынушылар шетелге ақша аудара алмайды. Экспорт пен импорт күрт шектеледі. Қазақстан экономикасы Кремльмен тығыз байланысты болғандықтан рубль өзімен қоса теңгенінде тығырыққа тірейді. Бірақ біздің валюта үшін үкіметтің қорғау шаралары және әлемдік нарықтағы энергия мен шикізаттың қымбаттауы жағымды болмақ.
Жалпы алганда муну курдумга кетүү деп атауга болот. Евразиялык экономикалык одак аркылы рубльге тәуелде теңгенин де багамы кулдурайт. Бул экономикалык жагынан тәуелсиз мемлекеттин канчалыкта тәуелди экендигин тагы бир мәрте далилдейт. Санкциялар Мәскеуге каршы салынды, ал теңге кулдурап жатыр. Яғни бұл әлемде барлық нәрсенің өзара байланысты екендігін көрсетеді. Суифті әлемдік экономиканың қолында тұрған мемлекеттерді тиімді жазалайтын жүйе. Рубль бірақ күнде 30%-ке құнсызданды. Үкімет пен ұлттық банк теңге салымдарын қолдау бағдарламасын іске асырады. Жоба теңге депозиттеріне сыйақы қосуды көздейді. Үкімет отырысында премьер-министр осылай деді. Бұдан бөлек инфляцияны бақылауда ұстап, валюта нарығындағы тұрақтылықты сақтауға басымдық берілмек. Халықты жұмыспен қамтып, кәсіпкерлікті дамыту да жоспардың бір бөлігі. Төл теңгені нығайту үшін тағы қандай шара атқарылады? Назерке Абдрахманқызы рет-ретімен айтып береді. Армысыздар. Ұлттық банк теңге құнсызданып кетпес үшін бірқатар шараларды қолға алды. Төраға Ғалымжан Пірматовтың айтуынша, елдегі қаржылық ахуалды реттеу мақсатында инфляциялық таргеттеу режимі сақталады. Тіпті қажет болса валюталық интервенция да жасалады. Өткен аптада бұған 176 миллион ақш доллар жұмсалды. Қазірдің өзінде рубльдің әлсіреуі отандық қаржы нарығына кері әсерін тигізіп келеді. Инфляцияның базалық мөлшерлемесі бірден 13,5%-ке өсті. Әзірге біздегі ішкі халықаралық резервтер көлемі 87,7 миллиард доллар. Алтын валюта қорында 38 миллиард долларға жуық қаражат бар. Ал бүгін биржада 1 ақш доллары 493,5 теңгеден саудалам жатыр. Кассе штаттық режимде жұмыс істейтінін хабарлады. Ресейге салынған санкциялар өз күшін жоймаса, ел экономикасына да зардабы тиеді. Қазірдің өзінде сарапшылар шет мемлекеттерден жеткізілетін тауарлары бағасы қымбаттауы мүмкін деп отыр. Ал былтыр Қазақстан мен Ресей арасындағы сауда айналымы 24 миллиард доллардан асты. Елге келетін импорттың 42% Ресейге тиесілі. Сондықтан рубль бағамы 4 теңгеге әсер ететіні айтпаса да түсіндікті. Сондай-ақ алдағы уақытта техника бағасы да қымбаттайды. Осы тұста белгілі экономист Талғат Демесіновтің пікірін тыңдасақ. Ол санкциялар өте қауіпті, және олардың қауіп-қатері үлкен Ресей экономикасы үшін, тіпті SWIFT жүйесінен де ажыратамыз деген қазір үлкен шешімдер қабылдануы мүмкін. Сондықтан ал Ресей Федерациясы біздің Қазақстан Республикасымен арадағы ең үлкен сауда әріптесі болып табылады. Экспорттық-импорттық операциялардың көлемі 27 миллиард 30 миллиард долларға жуық жылына біздің жаңағы екі арадағы сауда көлемі. Сондықтан біздің сонымен қатар біздің ұлттық банк өзінің ұлттық қордағы алтын валюта қорларының бір бөлігін американ доллары, евро және Ресей рублімен ұстап отыр. Яғни бұл да біздің алтын валюта қорларында қордың мөлшеріне әсер етеді. Сол 500 теңгенің маңайы ол оның қазіргі уақыттағы әділетті бағасы болып есептеледі. Ресей облигациялары екі есе құлдырады. Бірден 33%-ке төмендеп кетті. Енді көрші мемлекетте дефолт болу қаупі тым жоғары дейді шетелдік сарапшылар. Бұған дейін Ресейдің бағалы қағаздары құнды әрі тұрақты саналған. Елдің сыртқы қарызы жалпы ішкі өнімнің небәрі 20%-ін құрайтын. Ресейге салынған санкциялар Еуропаны да теңселтті. Онда газ бағасы бірден 36%-ке қымбаттады. Бұл ретте Қытай шиеленісті шешу үшін санкция салу шарасын дұрыс емес деп санайды. Аспан асты елінің позициясын сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі Ван Вэмбин жеткізді. Егер бұлай жалғаса берсе, шетелдік көлікті айтпағанда өз елімізде құрастырылатын темір тұлпар бағасы да қымбаттайды. Қазақстан автокәсіпкерлік қауымдастығының техникалық реттеу жөніндегі директоры Ербол Сейпілов осылай деді. Өйткені кей бөлшектерден басқасы шетелден әкелінеді. Утиль алым түседі деп қуанғанымыз сол еді, шарықтаған баға қусанда жеткізбей барады. Ал былтыр бір жылдың ішінде елімізде көлік 9%-ке қымбаттады. Елімізде бүгіннен бастап темекі қымбаттады. Қаржы министрлігінің тиісті бұйрығы күшіне енді. Енді сүзгісі бар шылымның 20 талының ең төменгі бағасы 550, ал сүзгісі жоғы 570 теңге. Сондай-ақ келер жылдан бастап папиростың бағасы кемінде 600 теңге болады. Бүгінге осы, амандықта жүздескенше.
Биыл бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасына бөлінетін қаржы көлемі артады. Оған қоса кәсіпкерлерге салынатын әкімшілік міндеттемелер жеңілдейді. Бұл туралы үкімет басшысы Әлихан Смайылов айтты. Әсіресе импорт алмастыру маңызды. Бұл үшін отандық өндірісті жетілдіру керек. Мемлекеттен қолдау болады. Басты шарт бұл кәсіпорындар жұмысшылардың жалақысын арттыруға тиіс. Ауыл шаруашылығы да назарда. Бүгінде саланы субсидиялаудың жаңа тетіктері қаралып жатыр. Кооперациялар мен отбасылық шаруашылықтарға қосымша жер телімдері бөлінеді. Премьер-министрдің айтуынша мұндағы мақсат өнімділікті арттырып, дайын өнімді қайта өңдеуге көңіл бөлу. Отандық бизнеске қойылатын талаптардың 40% жаңа тәсілдерге сай келмейді. Үкімет басшысы осылай дейді. Әлихан Смайыловтың айтуынша саланы реттеу туралы жаңа заң кәсіпкерлердің әкімшілік жүктемесін біршама азайту керек. Министрлер кабинеті бизнеске қойылатын міндетті талаптар реестрін әзірлемек. Ол келесі жылы іске қосылады. Өзгерістер енгізілгенде кәсіпкерлерді тексеру мен айыппұл көлемі 2 есеге азаяды. Ол үшін автоматтандырылған бақылау кестесі құрылады. Сондай-ақ алдағы уақытта тексерістен гөрі заңды бұзудың алдын алу шараларына басымдық беріледі. Елордада мемлекет басшысы партия төрағасы Қасым Жомарт Тоқаевтың төрағалығымен Нұр Отан партиясының кезектен тыс 22-ші съезі басталды. Жиын онлайн форматта өтіп жатыр. Кезектен тыс съезде күн тәртібі бойынша 2 мәселе бекітілген, яғни партияның саяси кеңесінің құрамына өзгерістер енгізу және Нұр Отан партиясын модернизациялау мәселелері талқыланады. Қазіргі уақытта белгілісі, партияның саяси кеңесінің құрамынан Нұрлан Нығматулин шығарылды. Сондай-ақ тергеу амалдары жүргізіліп жатқан Оспанбек Әлсейітов те шығарылды. Бұдан бөлек енді Нұр Отан партиясының жанындағы қоғамдық кеңестер қысқарады. Саяси ұйымның жарғысына өзгерістер енгізіледі. Өңірлердегі төраға орынбасарлары деген лауазым жойылады. Оның орнына хатшылар тағайындалады. Мұны Нұр Отан партиясының атқарушы хатшысы Асхат Оралов айтты. Бүгін елде алғыс айту күні. Көктемнің алғашқы күнімен қатар келетін мереке 2016 жылдан бері атап өтіледі. Дәл осы күні елімізде Қазақстан халқы ассамблеясы құрылған. Бұл күнді қазақстандық патриотизмнің, бірлік пен достықтың жарқын мерекесі десе де болады. Тағдырдың тәлкегімен елімізге қоныс аударған түрлі этнос өкілдерін қазақ халқы қарсы алып, қолдан келген көмегін жасады. Бұл қиын қыстауда қуаныш қайғыны бөлісіп, пана бола білген қазақ халқына өзге ұлт өкілдерінің де алғыс айтатын күні. Бұл мерекеде тұрғындар өздерінің жақын жуық көрші қолаң таныс білістеріне де алғысын арнайды. Олардың арасында жас та, кәрі де, түрлі ұлт өкілдері де бар. Енді отбасымызға бәріне алғыс айтамыз, енді халыққа. Аман болайық, бірлікте болайық дейміз. Алғыс айту мерекесінде мен анама осы өмірге алып келген, осы уақытқа дейін қарап, мәпелеп өсірген анама алғыс айтамын. Родителей, в первую очередь, родных своих, близких. Все. Ну и государство тоже, что поддерживает, как может. Енді алғыс айтамын президентке. Өйткені біздің Қазақстан процветать етіп жатыр. Қала үлкен-үлкен үйлер салып жатыр, қала әдемі болып жатыр. Сол рахмет айтамын енді. Мен өзім әке шешем алғыс айтушы едім. Мама, папа, рахмет сіздерге. Хочу благодарить все моя семья, мои друзья, мои коллеги на работе еще, все мои студенты. Я вам все люблю. Казахстан, one love. Айта кетейік, бүгін сағат 11-ден бастап күні бойы хабар арнасында алғыс айту күніне орай арнайы телемарафон өтеді. Таластың бойында Қасқабұлақ деген ауыл бар. Талайға пана болған, талайды бөлімнен алып қалған Қасқабұлақ бұл. Репрессия кезінде осы Жамбыл облысына талай күрттерді әкеліп тастаған, бірақ таулы өлкеден келген халық шөлейтке шыдамай қанадай қырылады. Сол кезде қазақтың ақсақалдары билікке дат айтып, бір қауым елді сол өлкедегі таулы аймақтан жер бергізген.
Сөйткен күрттер қазір өсіп өніп, бір қауым ел болды. Қазақтың сол жақсылығын күрттің ақсақалдары жырғылып айтады. Көреғұлы Теміров қазақ жеріне жер аударған кезде небәрі 5 жаста болған. 37 жылы оларды вагонға тиеп, құмдағы ойық елді мекенін әкеп тастаған. Алайда шөлейтті жер тау халқы үшін қолайсыз болды. Көп замай балашаға ауырып, ыстыққа шыдамай, адамдар қайтыс бола бастайды. Оны көріп отырған қазақ ақсақалдары елді жиып, сол кездегі билікке күрд ұлтын таулы жерге қоныстандыруды сұрап, өтініш айтқан көрінеді. Сол кездегі жат елдіктердің көрсеткен мейірімі кешегі күндей көз алдымда, дейді 88 жастағы қария. Халықтар бізді қарсы алды. Бізді осы үйлеріне, орналастырды. Тамақ жөнінен, мынау не жөнінен бәрінен жәрдемі тиді. Бізді тау халқы деп осы қасқабылаққа әкеліп орналастырып қойды. Біз бұл жаққа келгенде осы қасқабылақта, осы сайдың ішінде бәрі қамыс, ну, тал іштеме жоқ еді одан басқа. Қазір жағдай өте жақсы. Мектеп жаңадан салынған, мынау больница асфальттап жол салынып салды. Ал Гозал Асанова қазақ жерінде 3 жасынан бері өмір сүріп жатыр. Бүгінде 10 баланы дүниеге әкелген батыр ана. Қазір 87 немеремен шөбере сүйіп отыр. Әжейдің аузынан қазақ халқына деген алғысы түспейді. Мұсылман ел ішіне келдік. Құдайға шүкір. Бәрі жақсы бізге айналайын. Мен өзім анау қазақтың ішінде өскен, анау Көктауда отырып әкем, қазір де сол жерде. Қазақ болып кеткенбіз біз бәрі, айналайын. Тегі әкеміз, тегі қазақ болып кеткен. Күрд ұлтының қасқабұлаққа тұрақтағанына биыл 84 жыл. Жергілікті тұрғындар негізінен мал шаруашылығымен айналысады. Ауылда 1160 халық тұрады. Қажетті инфрақұрылым, жарық, жол, орталықтандырылған ауыз су және мектеп, амбулатория сияқты әлеуметтік нысандармен қамтылған. Әлеуметтік жағдай қазір өте жақсы. Қарапайым халыққа не керек? Қарапайым халыққа тыныштық керек. Құтты болсын, алып күні айналайын, мынау ел аман тыныш болсын. Президентіміз аман болсын, ел халық жұрт аман болсын. Күштеп қоныстандыру, сталиндік репрессия тың игеру кезінде қазақ жеріне талай ұлт қоныс аударды. Тағдырдан теперіш көрген осы ұлыстар туралы бар мәлімет бүгінде қорда сақтаулы тұр. Архивтік құжаттар негізіне қарасақ 65 мыңды құрайды. Енді 21 мыңға жуық жаңағы шешен, ингуш, болгарлар бар, 3 мыңға жуық әзербайжандар мен курдтар және 4,5 мың гректер келген. Біздің Жамбыл облысында қоныстанушылардың арнайы бөлімін ашқан, ол жерде сол өздерінің халықтарының өкілдерінің тамақпенен, киіммен түгелдерлік қалай қамтамасыз етілгеніне қатты көңіл аударып отырған. Тарих қойнауында қалған патша империясы Қазақстанға көп этносты халықты мұра етті. Бүгінде елімізде тұрып жатқан 140-қа жуық ұлттың 80-нен астамы әулиеата жерінде тұрады. Әр этностың өз тарихы бар. Олар алғыс айту күнін тек ризашылық күн емес, тарихтан сыр шертетін тағылымды мереке деп қабылдайды. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Руслан Ахатілла, Жамбыл облысы, Хабар 24. Әскери антқа адал жандар қатарында медициналық құрамның мамандары да бар. Алматыдағы ұлттық ұланның фельдшерлері қаңтардағы қақтығыстар кезінде жаралы жауынгерлерге көмек көрсете жүріп, өздері де жарақат алады. Өзімізге қауіп төнсе де міндетімізді адал атқаруға тырыстық, дейді олар. Рашида Бақберген қызының ұлттық ұланның медициналық құрамында еңбек етіп келе жатқанына 22 жыл. Тәжірибелі маман қаңтардағы қақтығыстарда бүкіл өмірім көз алдымнан өтті, дейді. 4-ші қаңтарда әскери дабыл бойынша жаралы жауынгерлерге медициналық көмек көрсету үшін жедел жәрдем көлігімен алаңға келген оларға бұзақылар тобы шабуыл жасайды. Таспен атқылап, көлікті босатуды талап еткен олар сөзге келместен жедел жәрдем көлігіне от қояды. Қолдарында бензин болған, мен бутылканың ішінде соң лақтырған кезде бүткіл бәрімізді сүйреп шығарды. Әйелдерді шығарыңыздар да ішіндегін өлтіріңіздер, деді. Терезелерін сындырған кезде бір бала кеп шашымнан жұлды, одан кейін кірпіш, соң кірпішпен басымнан бір қойды. Сонда жарақат алдық. Гүлзат Исекованың 6 баласы бар. Бұйрық келген соң отбасына қарамастан міндетіне кіріседі. Дәрігерлік құрам әскери бөлімге аяқ қолы сынып, басы жарылып, ауыр жарақатпен келген сарбаздарға 1,5 тәулік бойы медициналық көмек көрсетеді. Мен өз жеке басым үшін емес, менің қасымдағы қаруластарым, қыздар, менімен бірге сол жерде жатқан қыздар барлығына площадьта жүрді, резиденцияға кетіп қалды. Солар үшін қорыққан кезім болды сол кезде. Балалармен жылап қауыштым. Оңай емес екен.
Allah енді бұны көрсетпесін. Кейін кезде жылап қауыштық балалар, бүкіл солдаттар да құшақтап мені қырынды. Сонда кез болды өзімізді де. Қаңтардағы қақтығыстар кезінде Алматыда ұлттық ұланның 200-ден аса қызметкері жараланды. Олардың көпшілігі қазір амбулаториялық ем қабылдауда. Ал бұғанасы мен аяғы сынған екі сарбаз қазір әскери лазаретте дәрігерлердің бақылауында. Гүлжан Көленқызы, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы. Халықаралық қауымдастық Қазақстандағы қазіргі жағдайға қандай баға беріп отыр? Қаңтар айындағы оқиғалар шетелдік ақпарат құралдарының да назарында болғаны белгілі. Нәтижесінде еліміздің шет мемлекеттермен қарым-қатынасына қандай да бір сызат түспеді ме деген сұраққа мемлекеттік хатшы Ерлан Қарин арнамызға берген сұхбатында тоқталды. У наших партнеров есть полное объективное понимание. Біздің шетелдік серіктестеріміздің елдегі қазіргі жағдаймен қаңтар оқиғасына қатысты толық объективті түсінігі бар. Халықаралық делегациялармен үнемі кездесіп жүрмін. Еуроодақтың Орталық Азия бойынша арнайы өкілімін. Германия сыртқы істер министрінің өкілімен әңгімелестім. Бұл жайында шетелдік ақпарат құралдарына да сұхбат беріп жүрмін. Олардың да менің басқа әріптестерімнің де Қазақстандағы жағдайға қатысты толық объективті түсінігі қалыптасқан. Елімізде жоспарланған реформалар жайында да хабардар. Шетелдік серіктестер бізге қолдау көрсетуде. Ара қатынасымыз үзілген емес, керісінше белсенді дамып келеді. Нұр Отан партиясының кезектен тыс съезі басталды. Оған елдің барлық өңірінен 399 делегат қатысуда. Жиында партияны жүйелі түрде қайта құру тетіктері ортаға салынды. Енді Нұр Отан партиясының қоғамдық кеңестерінің құрылымы қайта жасақталады. Атап айтқанда, қоғамдық кеңестер саны қысқарады. Республикалық деңгейде 14-тен 9-ға дейін, аймақтық деңгейде 12-ден 8-ге дейін қысқарады. Қоғамдық қабылдау бөлімдері проактивті форматта жұмыс істеуге көшеді және шалғай елді мекендерде қоғамдық қабылдаулар ұйымдастырылады. Сонымен қатар Нұр Отан партиясының атауын аманат деп өзгерту ұсынылды. Мұндай ұсынысты Нұр Отан партиясының кезектен тыс 22-ші съезінде жиын мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов жасады. Беларусь шекара қызметі қазақстандық жүк көліктері үшін жасыл дәліз ұйымдастыруға дайын. Ол үшін Украина аумағынан кіруге болатын өткізу бекеттерінің тізімі берілді. Шекараны кесіп өту үшін Қазақстанның Беларусьтегі елшілігіне өтініш білдіру қажет. Бұл жайында еліміздің сыртқы істер министрлігі хабарлады. Нұр Отан партиясының атауын аманат деп өзгерту ұсынылды. Мұндай ұсынысты Нұр Отан партиясының кезектен тыс 22-ші съезінде мәжіліс төрағасы Ерлан Қошанов жасады. Бұл ұсынысты президент партияның төрағасы Қасым Жомарт Тоқаев қолдады. Бірнеше ұсыныс болды. Соның ішінде аманат деген атауға тоқтадық. Кең жеріміз бабалардан жеткен мирас. Ұрпақ сабақтастығы деген осы. Халқымыз ешқашан аманатқа қиянат жасамаған. Партия осыны ұстанады. Сондықтан партия атауын ресми түрде өзгертуді қолдаймын, деді мемлекет басшысы. Жалғастырамыз. Атырау облысында екі бірдей аудан орталығын су шайып кете жаздады. Индербор кенті, Жарсуат және Миялы ауылдарында құтқарушылар түн баласында да тыным таппайды. Мамандар жайылған суды ағызып жіберуге күш салып жатыр. Ауырайының күрт жылынуы мен жауын шашының әсерінен Индер мен Қызылқоға аудандарының тұрғындары бірақ күнде әбігерге түсті. Ауыл көшелері көл болды. Бүгінге дейін Индер ауданының орталығы Индербор кенті мен көршілес Жарсуат ауылы 2600 текше метрден астам судан тазартылды. Ал Миялы елді мекенінен 500 текше метрге жуық су сорылған. Қазіргі таңда осы ауылдың су тасқынын алдын алу мақсатында 3 мотопомпа жұмыс жасап жатыр. Яғни 3 мотопомпа осы Миялы ауылында 15 көшенің және 20 тұрғын үйдің суын қауіпсіз аймаққа лақтыру жұмыстары ұйымдастырды. Сонымен қатарына Атырау электрмен қамту орталығының суды бұрғылау, жерді бұрғылау жұмыстар жүргізіліп, суды сіңдіру жұмыстары жасалды. Аудан орталықтарында қазір төтеншеліктер әкімдік қызметкерлерімен бірлесіп күн түн демей ауысыммен жұмыс істеп жатыр. Бұл жұмыстар өзге де ауылдық округтерде жалғаспақ. Жергілікті атқарушы органдарынан 10 техника, 28 адам және де 17 мотопомпаның жұмылдырылуымен су сору жұмыстары жүргізілуде. Сонымен қатар Атырау облыстық төтенше жағдайлар департаментінің құрылымдық бөлімшелерінен 9 техника, 77 қызметкер жұмылдырылды. Және де сонымен қатар полиция департаментінен 4 техника, 12 қызметкер аталған жерлерде қызмет атқаруда.
Тұрғын үйлер мен әлеуметтік нысандарға зиян келмеген. Жауаптылар өңірдегі ахуалдың тұрақты екенін айтады. Елді мекендерді су басу қаупі жоқ деп отыр. Аслан Бекшығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Жандос Рахметуллин, Хабар 24, Атырау. Ақмола облысы көктемгі егіске дайындық бастады. Механизаторлар соқасын сайлап техникаларын майлап жатыр. Егістік басында да қарбалас. Дихандар бұйыл ылғал аз болған соң, кеште болса әлі де көмегі тиіп қалар деген үмітпен қар тоқтатуға көшкен. Әріптесім Дамир Беркулы көріп қайтты. Зеренді аудандағы бұл серіктесте техниканың көбі ескірген, себебі жаңасы өте қымбат дейді шаруа. Бірақ мұндағы білікті механизаторлар мен тәжірибелі дәнекерлеушілер жыл сайын кем кетігін түзеп, қалыпқа келтіріп отырады. Тіпті кейбірінің бөлшектерін түгел жаңартып, заманауи тракторлармен теңестіріп қойған. 6 кабинасында, 6 кабинасында жаңарттық, іштеріне шум изоляция, бүкіл обшивкасын бәрін новый қып жаңа қып істеп, ішіне кондиционер барлығын істейтін қылып атырмыз. Кәсіп соттардың бәрі капот, крила, бәрі жаңа қып, жаңа кәсіп сот қып шығарып атырмыз. Аталған серіктестік биыл 5000 гектар жерге дән егеді. Басым бөлігі бидай алқаптары болады. Қазір шаруалар егістік даласында ылғал мол болу үшін қарыстау жұмыстарын жүргізіп жатыр. Осы жылы қар аз болып тұр, көктемде ерте шығады деген болжам бар. Сондықтан осы бар қарды егістік алқабында барынша сақтап қалуға тырысып жатырмыз. Оның үстіне биыл тағы да құрғақшылық болады деген қауіп бар. Сол үшін қуаңшылыққа төзімді тұқымдарды сатып алдық. Егін себу науқанынан қазір 80% дайынбыз. Осылай деген дейхандар енді бәрін уақыт көрсетеді деп тек жақсылықтан үміттеніп отыр. Ал жауаптылар болса, былтырғы жағдайды ескере отырып, биылғы әзірлікке бар күштерін салып жатқандарын айтады. Мәселен, облыс бойынша 2000-нан астам жаңа техника келінген, ал минералды тыңайтқыштар мен құрғақшылыққа төзімді тұқымдарды сатып алған шаруаларға бас аяғы 10 миллиард теңгеден астам субсидия бөлінеді. Басты мақсат қазіргі біздің облыстың әкімінің қойып отқаны, президентіміздің қойып отқаны қазіргі мәселе бізде осы көктемде егісті уақытында сеуіп, бітіріп, және жақсы егін алуға бізге жоспарлап отыр. Соны біз орындап, қазіргі таңда соған қатты дайындық жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сондай ақ егіншілерге нарықтағы бағадан 15% арзан дизель отыны бөлінеді. Оның жалпы көлемі 72 мың тонна. Ал биыл аймақ диқандары 5 миллион гектардан астам жерге дән себеді. Көктемгі дала жұмыстары жылда мамыр айының басында басталатын. Бірақ осы жылы шаруалар бұл іске нақты қашан кірісетіні әзірге белгісіз болып тұр. Дамир Берголов, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, Хабар 24. Нұр Отан партиясы қоғамдық кеңестерінің саны қысқаруы мүмкін. Яғни республикалық деңгейдегі кеңестер 14-тен 9-ға дейін, аймақтық деңгейде 12-ден 8-ге, ал аудандарда 9-дан 5-ке дейін азаяды. Осылайша ел бойынша кеңестердің саны 700-ге қысқарады. Сондай-ақ кеңес жұмысын күшейту мақсатында құрамына белсенді азаматтар алынады. Кеңес отырыстарын ашық өткізу жоспарланған. Алдағы уақытта шалға елді мекендерде парламент және мәслихат депутаттарының қатысуымен жүйелі түрде қоғамдық қабылдаулар өткізу тәжірибесі іске қосылмақ. Әзірге айтарымыз осымен тәмәм. Арнамыз қосулы болсын. Амандықта қайта жүздескенше.